Қысқасын айтқанда, өрмекші адам. A spider can. Spins a web any size. Catches thieves just like flies. Look out! Here comes the Spider-Man. Бұл бір күннің бір немесі болды. Мен әдеттегідей ұйқымнан тұрдым. Әдетте мен адамдарға көмектесемін. Мысалы, туалетке бумага апарам, адамдарға сальто жасап үйретемін. Адамдарға шай құйып берем. Әдемі екен шай. Е, ма ше, е, осы ше, бір ше, бір человек паук, а, жоқ, өрмекші адам ба? Е, білмеймін, короче, сондай бір бәле ше, бір жақта ше, бір өрмекші адам дейді ғой, жынды ұқсап. Анау, білмеймін, қандай екен, бірақ адамдарға дейтін бумага апарып, адамдарға шай құйып беріп жүр дейді. Жынды ма сол? Е, сол, иә, иә, білемін сол ше, е, ма, сол жынды ма, бәле ше? Е, сол ше, қолынан бір өрмекші не шығарғанын көрген жоқпын ше. Сол ше, өрмекшінің қолынан емес, бір басқа жерінен шығаратын сияқты. Сен қалай ойлайсың ше? Мен білмеймін, әйтеуір ше, кішкене біртүрлі сияқты, бірақ кішкене білмеймін мен, қайтып шығады, сен білсең, білмеймін. Е, тоқташы, осы ше, ол қандай кішкене басқа жерінен шыға, а? Батып кеттім сені көрсем, жүрегім түбіне тартасың, өткен күннің түнімен тартасың, өткен күннің түнімен тоңдырып тастаған өткен күнің, қурап солып қалды ау еккен гүлің. Өткен баста ұйқысыз түнің, таңдар қайда төккен нұрын? Мұңға баттап төміздім, ұқсап қалды жүрегіне сіздің жапырағына. Ей, өрмекші адам!